Махаббат саябағына қош келдіңіздер. Деп, Камила, менің бүгін туған күнім ғой. Тойлаймыз деп айта алмай отыр. Е, құрметті. Бүгін шынымен де ерекше күн. Біріншіден Камиланың 28-ден 29-ға көшкен туған күні. Және қатысушылар, 5-ші маусымның 100-ші шығарылымы. Сондықтан ерекше болатыны сөзсіз қандай қызықтар күтуде. Аңдатпадан көрейік. Қатысушыларымыздың көңіл-күйі керемет сияқты, я? Бүгін 100-ші шығарылым. Кішігірім мерейтім ғой. Қатысушыларды қош, Камила. Сенің көңіл-күйің қалай бүгін? Керемет, керемет, жақсы. Қалай екен енді 28-ден 29-ға өту, 29-дің бірінші таңы атты қалай? Сол дәл 18-дегідей. Дәл 18-дегідей. Иә, дұрыс айтасың. Дәл 18-дегідей және бүгін қатысушылардың да дайындаған, біздің де дайындаған тосын сыйларымыз бар, және ол тосын сый сен үшін. Сондықтан жайғас, отыр. Бүгін қазір енді саған біраз қызықтарды көрсетеміз. Сенің туған күніңде бүгін кәдімгідей дайындалып мерей ән жазып келді. Ол бір. Қазір орындайды. Екі. Ол әнді бекер жайдан жай орындамайды. Туған күні болып жатыр келіншегімнің деп. Әлекең бір апта болды, жұмысқа араласпайды. Анда хабарласады, мында хабарласады. Әйтеуір тыпыршып жүріп бірдеме ұйымдастырды. Және білуім бойынша талай-талай өнер жұлдыздарын шақырған сияқты. Қазақстандық емес. Қазақстандық емес шетел өнер жұлдыздарын шақырыпты. Бірақ енді
айтқанша бір рет көрсеткен артық қой, е? Ендеше бастайық, е? Мерей. Камила ханым. Йо-йо. Камила ханым, бүгінгі туған күніңіз құтты болсын. Өмір жасыңыз ұзақ болсын. Аллаһ тағала сізге екі дүниенің бақытын берсін. Әлі екеулеріңіз мәңгілік бақытты болыңыздар. Сол келесі ән тек қана сіз үшін. Айттым ғой, Мерей, сенің туған күнің деп арнайы ән жазып, осы жерде бірінші рет орындап тұр. Бұның бәрі Әлекеңнің ұйымдастыруы, бізде атсалыстық. Сенің туған күнің деп Верка Сердючка, Маргенштерн, Тимоти, Филипп Киркоров және танымайтын бір жігіт. Бұл кім? Бұл кім? Сіз кімсіз вообще? Галустян, Галустян. А, мүмкін, мүмкін. Сондықтан енді айттым ғой, шетел жұлдыздары деп. Бірақ енді 100% сенімдімін Әлекеңнің де айтар сөздері бар. Әуелі, Әлекең айтпастан бұрын, мынау біздің ұжымның атынан сенің туған күніңе деген арнаған гүл шоқтары деп қабылда. Ал енді Әлібек, сөз сенде. Ал Камила, бүгінгі туған күнің құтты болсын, денсаулық мықты болсын, саған тек қана әйел бақытын тілеймін. Осында кішкентай алаңды дүниеге келген үшін үлкен рахмет. Қашан жұп боласыңдар деп сұрақ қояйын ба? Және енді бұл туған күніңмен. Иә, туған күніңмен дейді. Сыйлықтардың соңы емес қой бұл, а? А? Ең маңыздысын ұмытып кеттің ғой. Жоқ, бұны неге сыртта бере салайын деген, бірақ... Жоқ, іште бер, іште бер. Сіз, сіз. Әдей, ардай. Шақ айтты, сыртта іште бер деді. Бұның ішінде кәдімгі телефоны бар. Телефон, жақсы телефон, арнайы соңғы үлгідегі өзің армандаған қабылдай ғой мүді, е. Ал, енді Әлекең, мұна телефонды табыстаймыз. Мұна гүл шоқтарын ұстай тұратын, көмектесетін кім? Да, керек қош? Ұстай тұрыңдар. Бұл енді тосын сыйлардың соңы емес қой. Енді Камила дегеннен кеген біздің жүрегіміз ерекше соғады ғой. Арнайы жұлдыздарды шақырдық дедік, е? Бірақ Верка Сердючка келген әрине қуантат. Бірақ шынайы сені қуантатын адамдар осы студияда. Сондықтан, достар, маскаларымыз шешейік. Қошемет деп қояйық. Бұл Камиланың құрбылары жұмыстан, әріптестері талай жыл бойы бірге кәдімгі өмірдің қызығын, шыжығын көріп жатқан құрбылары бүгін арнайы тосын сый ретінде шақырдық. О, міне, тәтті бәлішмен кепті, Наргиз жаным қоңғылай. Өй, салды қалайсың? Қош келдің. Микрофоныңды бер, Әлібек. Мұна жерде тәтті бәліші бар, мен ұстап тұрайын сен айтаға. Құтты болсын, біз сені өте қатты жақсы көреміз, сыйлаймыз. Әлібек екеулеріңде ең басты және ата-аналарыңа денсаулық, бақыт, біршілік тілейміз. Бақытты болыңдар. Керемет, керемет. Енді осы жаққа келген тұра тұр, бүгін бәрі тілек айтатын шығар. Жоқ, әлде үрлеп аламыз ба? Әй, мынау 29 көп жанады ол. 40-қа келгенде бірақ таусылады. Сондықтан кім айтатын дейді тілекті? Ал. Жаным сол Камузе, туған күнің құтты болсын. Әрқашанда өстіп, күліп ойнап жүре бер. Рахмет саған. Екеміз универ кезінен бері таныспыз. Бақытты бол жаным, басыңа бақ қонсын. Әлібек екеуің, махаббаттарың ешқасын сөнбей, бір-бірінді қолдап жүре беріңдер. Бақытты бол жаным. Керемет, керемет. Бар ма тағы? А? Мә, бетіндегі помаданы қара. Камила, Камила менің досым, құрбым, бірге жұмыс істейміз. Иә, два в одном, мен Әлібектің әпкесімін. Сол Камила біздің жанұямызға келгеніне өте қуаныштымыз. Камила супер, просто келін. Әлібек екеулерің осылай махаббаттарың мәңгі болсын. Әлібек сені қатты жақсы көреді, оны білеміз. Балаларың көп болсын. Жанұяларың, отбасыларың өсе берсін, ұлғая берсін. Балаларың көп болсын. Тек қана жақсылық болсын. Бақытты болайын. Керемет, қошемет деп қояйықшы. Сіз шынымен Әлібектің әпкесісіз ба не?
Әлібектің әпкесі ретінде көп сөйлейді екен сіз кәдімгі. Иә, Әлібек сөйлемейтін еді ғой. Баршаларыңызға қайырлы күн. Камуся, жаным, сені бүгінгі келіп жеткен туған күнімен құттықтаймын. Ең біріншіден сенің ата-аналарыңа мың алғыс айтамыз. Осындай қызды тәрбиелеп бергеніңе, осылай жетілдіріп, сені осындай деңгейде жүргеніңе өте қуаныштымыз. Сені мақтан тұтамыз, жақсы көреміз. Өмірдегі осы барлық жақсылықты саған тілейміз. Әлібек екеуің мәңгілік бірге болыңдар. Әлібекке айтамыз ғой, ала алмай жүрген өшің бар ма бізден деп осындай костюмдер кигізіп қойғаныңа. Бақытты бол, аман бол, алашқаның қызығына тоймай жүре беріңдер. Балаларың көп болсын. Осылай құлпырып, әдемі ойнап, күліп жүре бер. Рахмет. Керемет, керемет. Ал енді кезекті сөз, тілек кезегін енді біздің Наргизге бергім келіп тұр. Өйткені Наргиз деген бір жағынан келініміз десек, келініміз де емес, осы жақта қатысушы болдың ғой, бірақ енді өзіміздің қызымыз деуге де жарасады. Бірақ өркен де бізге күйеу бала емес. Шатастық кеттік, бірақ дегенменен осы алаңда танысып, отбасын құрып, нәтижеге жеткен біздің керемет жұптарымыздың бірі. Және сендерге жұғысты болсын деп Наргизге берейін сөз кезегі. Баршаңызға қайырлы күн. Шақ мырза, сіздер барлығыңызды көргеніме қуаныштымын. Не дегенмен студияға бір қадам басқан адамға бұл жер ыстық болып қалады негізінде. Және де Камиланы менің баламның кіндік шешесі барлығы біледі ғой енді. Бүгінгі келіп жеткен туған күнімен құттықтаймын. Ең бастысы денсаулық тілеймін ата-анаң, өзіңнің ата-енең, екінші ата-анаң. Қосқан қозағымен қосағар барлығы аман болып, денсаулығың мықты болсын, балашаған қызығын көре бер. Және де ойлаймын, осындай сенің ақ пейлігіне, жүрегінің ақтығына саған деген осындай керемет отбасы бұйырды, осындай керемет ата-ене бұйырды, өткен сен ата-енеңді көрдік, біз өзіміз таныстық деген сияқты. Сондықтан барлық адам пейлін деп ойлаймын, барша қатысушыларға жұғысты болсын негізінде. Сондықтан тек қана бақыт тілеймін, жұмысыңда сәттілік тілеймін, тек қана алға. Керемет, керемет. Камила, айттың ғой, 29 деген ұзақ жанат деп, 40-қа келгенде бірақ бітеді деп. Сондықтан енді үрлеп жібер. Ал, бісмілі. Иә. Әлібек ұйымдастырып, құрбыларын алып келді. Олар кәдімгі костюмдермен шығып, эстрада жұлдыздары болып, гүл шоқтары толы, армандаған телефонын қолына алды. Бірақ бұл тосын сыйлардың соңы емес. Ең басты тосын сый шағын ғана жарнамадан кейін. Алыстамаңыздар. Камила, ұнады ма? Өте керемет. Жаңағыда сен үшін арнайы ән шығарды дедім ғой, Мерей. Ол әннің авторы негізі Жанғали, білесің бе? Міне, біздің жаңадан келген қатысушы. Рахмет. Бірақ, Камила, бұл жерден де тарихи адалдық болу керек. Мерей ешкімге айтпай, үндемей, түндемей, бұл әнді алғашқы рет Наргизге орындап тастапты. Саған арнадым деп. Дұрыс қой, дұрыс енді. Иә, сондықтан енді екінші боп саған орындап жатыр деп айтсақ, дұрыс болады. Оның өзі бір мәртебе. Иә, сонымен қатар қараш, саған қандай тәтті бәліш дайындап алып келді. Бұл да енді біздің ұжымның және Әлекеңнің ұйымдастыруымен мына жерде алан үшеуіңнің, сендердің отбасыларының суреті бар. Және бұл қандай компания жасады деп ойлайсың? Космо Бейкери шығар. Әрине, Космо Бейкери компаниясы ұсынған тәтті бәліші. Енді тәтті бәлішті менің ойымша тілексіз кесу бір түрлі. Сондықтан енді қатысушылардың атынан мүмкін Алтай өзің айтасың ба тілекті, жоқ әлде басқа біреу айта ма? Алтай аға, кеттік. Күлі қойды. Жек қоймасам болды, тек қана тілек айт. Негізі, біздің қатысушылардың атынан да сізге кішігірім сыйлығымыз бар. Мәссаған. Камила ханым, осындай гүлді жайнап жүре беріңіз. Құндыз қайдасын? Мынандай торттай өміріңіз тәтті болсын. Бүкіл қатысушылардың атынан сізге. Ой, молодец, Бека! Екеу жанды, енді тағы екеу жану керек сценарий бойынша. Бека, беріспе, Бека! Бол, жарайды, екінші сөйлеміз. Керемет.
тілегіңді айта бер. Камила ханым, біз сізге тілейтініміз, мынау бүгінгі дүниенің есігін ашқан күніңіз, яғни туған күніңіз құтты болсын. Осындай кереметті дүниені сізге сый еткен ата-анаңыз аман болсын. Алла тағалам сізге екі дүниенің бақытын нәсіп етсін, салихалы ұрпақты нәсіп етсін. Әлібек екеуіңіз бір жастықта қартайып, жастарыңыз жүзден ассын. Алла тағалам сізге бір ғасыр өмірді нәсіп етсін. Әумин, әумин. Туған күнмен туған күнге жете беріңіз. Рахмет. Және мына тәтті бәлішті Құндыз өз қолымен жасады дейді ғой. Өз қолымен жасады. Қолымен жасаған Құндыздың тәттісі осы өміріңіз тәтті болсын. Мәссаған. Осы Құндыз. Рахмет. Айтасың ба? Айтамын, айтамын. Алқа ханым. Бүгінгі келіп жеткен туған күніңіз құтты болсын, жасыңыз ұзақ болсын. Әлібек ағам екеуміз бақытты болыңыздар, тең қартайыңыздар. Дейді бір сөз бар ғой, ақсақал сары тісті болып дейді ғой. Негізінде қосағыңызбен қоса қарыңыз, бала шағаңыздың қызығын көріңіз, аман болыңыз. Біздің арамызда өстіп күліп, жарқырап жүре беріңіздер. Сіздер ақ болады олардың. Сізге творчестволық табыс тілеймін жалпы. Әумин, рахмет. Керемет, керемет. Ендеше міне тәтті бәліштер көп. Мына гүлді де ортаға қойсаң болады. Тоқта, мына жерде әдемі бір не идея шықты да бізде. Былай қоямыз енді гүлдерді міне. Әдемі ма? Әдемі. Тұра берсін осылай. Сонымен қара, менің ойымша мына бәлішті өзің кесуім керек, бірақ бір емес екі тілімгеші. Қошеметпен әрине. Біріншісі бар. Біріншісі бар. Енді екіншісі. Міне, керемет. Ал енді бірінші тілімді өз үшін кесті ғой. Камила, енді өзің дәмі ұстатып көр, ұнады ма саған, жоқ па. Енді Космо Бейкеридің бәліші ұнамауы мүмкін емес, е? Дәмді ғой, е? Өте дәмді. Ал мына екінші бәлішті мен үшін емес, бәліш дегенде жүрегі ерекше соғатын Маликаға берген жоқ. Ал жарайды, рахмет жігіттер, мынаны алып кетсе болады. Бірақ жаңағы жарнамадан кейін көретін тосын сыйыңыз дедіңіз ғой. Бұл негізгі тосын сый емес. Бұл енді жоспарланған тосын сыйлардың бірі. Рахмет, Беке. Талғат, тезірек көмектесіп жіберші. Негізгі тосын сыйымыз мынау. Енді бүгін негізі Камиланың туған күні ғой, бірақ бүгінгі мерейтой негізі Камиланыңдікі емес. Негізі сенің ата-анаңдікі. Дұрыс қой. Өйткені сен дәл осы күні 29 жыл бұрын дәл осы күні оларға алғашқы рет ата-ана атағын сыйладың және ата-ана болу бақытын сыйладың. Енді әрине бұндай күні талай құттықтауларды естейсің, бірақ ең маңызды құттықтауға кезек берсек деп отырмын. Ассалаумалейкум, аға! Ассалаумалейкум. Құрметті қазақ елі, құрметті Бірболайық ұжымы, қатысушылар, бәріңізге үлкен-үлкен дұғай-дұғай сәлем қарағандықтан. Сізге де үлкен-үлкен сәлем жолдаймыз, аға. Енді танымай тұрған көрермендер болса, ресми түрде таныстырып кетейін. Камиланың өзі үнемі жазған кезде Камила Саянқызы деп жазады. Ендеше қазір тікелей байланыста бізде Камиланың әкесі Саян Мырза. Сәлем, пап! Сәлем, сәлем, ама. Қалымыз қалай? Жақсы, өте тамаша. Өте мен өзім қарап отырым. Енді ер адам болсам да, мына қуаныштың жасы көзіме қайта-қайта келіп отыр. Саған деген құрметтің осынша бұл құрмет жасап жатқан мынау ұжымға, халқыма үлкен рахмет айтамын. Саған айтарым, сен тама біздің тек қана жан, осы өзіміздің жанұяның ғана мақтанышы емессің, сен бүкіл әулетіміздің мақтанышысың. Сенде қызым барына мен бұл қазақ елінің алдында мақтан алам, басымды еңсемді көтеріп жүріп мақтанатындай жөнім бар. Мамаңда мен де өте қуаныштыңыз. Сен осындай біздің тірегіміздің, біздің өмірдегі өзіміздің, біздің алдымызсың. Сіздерге құдай қуат берсін. 18 миллион адамның алдында камерада жүру деген оңай емес. Менің жайым
телефонмен сөйлегеннің өзіне қатты қобалжып жатырмын. Осы егер рұқсат болса, енді осындай бұндай күнде өмір бола бермейді ғой. Осындай бақытты пайдаланып, осы қыздарыма деп жазған бір 3-4 ауыз шумақтар бар еді, соны оқып бердім. Әрине. Мен саянмын, менің екі қызым бар. Болмаса да ол артта қалар ізім бар. Жан тәнімді сол қыздарға салғанмын, ол жоқ бізде, астыңғының сызында. Кейбіреулер мақтанба сен көп дейді, не істеп жүрсің, мұрагерің жоқ дейді. Бірнеше ол тұршадағы бәрібір мұқты менің қыздарыма жетпейді. Бар ғой, менде күйеу бала немерем, ол жағынан солармен ақ көрем. Демек, менде кемшілік жоқ ешқандай, жан ұямды бақыттыға теңерем деп, осындай бір өлім жолдар мен өзім жасын. Қандай керемет. Көзіне жас алып отыр. Аға, бұл енді жынағын айтқандай, Камиланың емес бұл сіздің мерекеңіз. Алғаш қырет әке атандыңыз. Және қазір енді тек қана Камила сіздің әулетіңіздің ғана емес, бүкіл қазақ елінің мақтанышы деп айтсам, қателеспейім. Қаншама миллиондаған адам кәдімгідей қазіргі әлеуметтік желі заманында Камиланы таңдап, мақтанып, үлгі тұтып, Камиладай болсам ба деген қыздардың саны қаншама. Сондықтан енді осындай қызды тәрбиелеген сізге, жалпы сізге, әпкеме көптен көп рахмет айтам. Енді ғасырдан ұзақ ғұмыр тілеймін. Және Камиланы 2-3 күн болды кәдімгідей депрессияға кіргізіп жүрмін. 29 соңғы жыл. Осы 29-дан кейін енді басына үш деп жазасын. Болды енді. Жастық шақ өтті, бітті, кетті деп қалжындаймын ғой. Бірақ Камила, осындай кез келген сәтте байланысқа шығып, өзінің ағынан жарылып, тілегімен бөлісетін, мен сенімен мақтанамын деп бір ауыз сөзін айтатын атаның бар кезде сен қашанда баласың. Еш қашан уайымдама, жылдар өте береді. Бірақ сенің атаның қасында болса, екі қос қанатың қашанда бақытқа деген, үлкен арманға деген жетелейтін үлкен күш болатынына сенем. Сондықтан сен атаныңның алдында қашанда баласың. Туған күнің құтты болсын. Рахмет аға. Рахмет, ал енді